Бас прокуратураға азаптау туралы іс келіп түсті. Оған қатысты еліміздің ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев үкімет отырысынан кейін кулуарда арнайы прокурорлар қызметінің бұрынғы басшысы Олеся Кекселдің ісі бойынша журналистердің сауалына жауап берді. Генеральная прокуратура поступила заявление. Бас прокуратураға азаматтан арыз келіп түсті. Онда ол тергеу барысында өзіне арнайы прокурорлар қызметінің бұрынғы басшысы Олеся Кексель тарапынан азаптау көрсетіліп, рұқсат етілмеген тәсілдері қолданылған жазған. Аталған арыз тергелу үшін ішкі істер министрлігіне тапсырылды. Қазір мәселенің анық-қанығы тексеріліп жатыр. Кекселге қатысты бұлтартпау шарасы қолданылмады, өйткені ол тергеуден қашып жүрген жоқ. Айта кетейік, осыған дейін «Время» газеті Олеся Кекселге қатысты сотқа дейінгі тергеу басталғанын жария еткен. Оған бұрынғы басшының заңсыз әрекеттерінің құрбаны болған кәсіпкердің арызы түрткі болды. Еске салайық, Олеся Кексель биыл мамырда арнайы прокурорлар қызметінің басшысы қызметінен босатылған болатын. Ол бұл лауазымда 2018 жылдың қаңтарынан бастап жұмыс істеп келді. Ең қиын коррупциялық істерді тергеген прокурор екінші дәрежелі айбын медалімен марапатталып, жылдың мемлекеттік қызметшісі де аталған еді.